Қазіргі таңда мен рухани тұрғыдан алғанда жұмысыма толық қанағаттанам. Өйткені барлық нәрсеге өзім жауап беремін. Өзіме өзім қожайынмын. Не так, я хозяин. Я делаю то, что я хочу, а не то, что мне вот приказали. Өзімнің қалаған ісімен айналысыма мүмкіндік бар. Мен бұйрықпен еш нәрсе жасай алмаймын. Театрда да солай болатын. Суретшілер әрдайым бізбен кеңесіп отыратын еді. Маған ол жақта жұмыс істеу ұнайтын. Шығармашылықпен айналысып, жұмысқа жанымен берілетін. Сіз бұл жұмыс белгілі бір нәрсені кесе салу, тігіс жүргізе салу ғана деп ойлайтын шығарсыз. Жоқ, ойлану керек, кейіпкерге, әртіске ыңғайлы болатындай етіп жасау керек. Өйткені әртіс ол киімде 2 сағат өмір сүреді. Сахнада тұрып оның киім туралы ойлап қобалжығаны дұрыс болмас. Не должен думать о костюме, вообще не должен думать. На нем он сидеть должен, как его кожа. Театр я попала чисто случайно. 10 лет там работала. Театрға келуімнің өзі кездейсоқ жағдай болатын. Ол жақта 10 жыл қызмет еттім. Декорация дайындайтынмын. Сонымен қатар, тез арада өз жұмыстарымды бітіре салып, тігін цехына жүгіретінмін. Цехта Якимовна Муза Ивановна деген әйелі болатын. Ол өз ісінің кәсіби маманы еді. Мен көп нәрсені сол кісіден үйрендім. Бірақ бұл сала бойынша арнайы білім алған емеспін. Суретші картина эскиздерді алып келетін етті, мен сол эскиздер бойынша жұмыс істеп, белгілі бір образ жасайтынмын. Пішу, тігу технологиясын өзім құрастыратынмын. Расында да режиссерларға менің жұмыстарым ұнайтын. Суретшілер де сахнадан көргісі келген дүниені жасап шығарған үшін өз ризашылығын білдіретін. Увидела то, что они хотели увидеть на сцене. Мне очень помог в этом деле режиссер Илья Иванович Сермягин. Так вот, он мне говорит: «Фаечка, меня в театре все звали Фая». Бұл жұмысымда режиссер Илья Иванович Семягиннің көмегі көп болды. Ол маған: «Фаечка, мені театрда қысқаша осылай атайтын барлығы. Қандай қиындылардан, қалай тігетінің мен үшін маңызды емес. Ең бастысы, сахнада маған қажет образ тұруы керек» дейтін. Білесіз бе, бұл сөздер өз септігін тигізді. Мен шығармашылықпен айналыса бастадым. А сейчас я на пенсии, но я, тем не менее, свое любимое дело не бросаю, потому что сейчас я сама художник, конструктор, технолог. У меня технология меняется каждый раз. Ал қазіргі таңда, қазір мен зейнетке шықтым. Дегенмен сүйікті ісімді тастаған жоқпын. Өйткені өзім бүгінгі күні суретші, конструктор, технологпын. Менің технологиямды әрқашан өзгеріп отырады. Кесу, пішу жұмыстарын өзім жасаймын. Осы уақытқа дейін қателескен емеспін. Ішкі сезімім өзіме қажет нәрселерді жасап шығаруға көмектеседі. Мен зейнетке шыққаннан кейін де өзім жоғалтпадым. Жүрегім қалайтын, маған ұнайтын іспен айналысып отырамын. Адамдарға ләззат сыйлайтын дүниелер жасаймын. Маған адамдар келіп, еңбегім үшін алғысын айтып жатады. Білесіз бе, бұл маған үлкен қуаныш сыйлайды. Өйткені мен еңбек еткенде ешқандай жаман ойлар мазаламайды. Ал жас ұлғайған сайын не бір ойлар келеді екен адамға. Жаман нәрселерді ойламаймын, еш нәрсені де ойламаймын. Мен туынды жасаймын.